Армысыздар, құрметті оқушылар! Сабақтың тақырыбы: алғашқы әскери және технологиялық дайындық пәнінің мақсаты, міндеттері және мазмұны. Сабақтың мақсаты: оқушыларға алғашқы әскери және технологиялық дайындықтың мақсат, міндеттері және мазмұнымен таныстыру. Алғашқы әскери және технологиялық дайындық пәнінің ерекшеліктерімен таныстыру. Сабақ барысында құқықтар мен міндеттермен таныстыру. Білім алушы Қазақстан Республикасының Конституциясының негізгі ережелерін, мемлекеттік қорғау негіздерін, Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің арналуын және түрлері мен ерекшеліктерін түсіндіру, әскери қызметтің маңызын, Қазақстан Республикасының әр азаматының қасиетті парызы және міндетін оқыту. Пәннің негізгі міндеттері: әскери анттың, Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің жарғыларының негізгі талаптарын оқыту, әскери бөлімдердің қарулануы мен әскери техникасы, жеке құрамның өмірі мен орналасуын таныстыру, қажетті әскери білім мен практикалық дағдыларды қалыптастыру, робототехника, IT-технология, технологиялық дайындық және төтенше жағдайда адамның өмір қауіпсіздігі негіздері алғашқы практикалық дағдыларын меңгеру, есептегі әскери мамандыққа және офицер кәсібін таңдауға әскери кәсіптік бағдар беру, жастарға қазақстандық патриотизм мен отанға деген адалдық сезімін қалыптастыру. Алғашқы әскери және технологиялық дайындық оқу пәнінің 10 сыныпқа арналған бағдарламаның базалық мазмұны. Қазақстан Республикасының қарулы күштері мемлекеттік қауіпсіздіктің кепілі. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің басқа да әскерлері мен әскери құрылымдарының жалпы әскери жарғылары: тактикалық дайындық, атыс дайындығы, саптық дайындық, әскери топография, әскери робототехникалардың негіздері, өмір қауіпсіздігі негіздері және ақпараттық технологиялар. Алғашқы әскери және технологиялық дайындықтың ұйымдастырудың заңнамалық негіздері: Қазақстан Республикасының әскери доктринасы, Қазақстан Республикасының 2012 жылғы 16 ақпанындағы әскери қызмет және әскери қызметкерлердің мәртебесі туралы заңының талаптары негізінде жүргізіледі. Сонымен қатар 2007 жылғы 27 шілдедегі бекітілген Қазақстан Республикасының білім туралы заңы, Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрінің 2017 жылы 12 шілдеде бекіткен номер 347 бастапқы әскери дайындық қағидаларын бекіту туралы бұйрығы азаматтарды әскери қызметке дайындау ісін ұйымдастыруда маңызды негіз болып табылады. Оқушылардың құқықтары: алғашқы әскери және технологиялық дайындық бойынша оқыту бағдарламасына сай сапалы білім алу, икемі және қажеттілігіне байланысты қосымша тәлім алу. Алғашқы әскери технологиялық дайындық бойынша ақпараттық қорларда,
материалдық-техникалық базаны тегін және қауіпсіз пайдалану, сонымен қатар оқулықтар, оқу әдебиеттері және оқу құралдарымен қамтамасыз ету. Спорт, оқу және салтанат залдарын, алғашқы әскери технологиялық дайындық қалашығының жабдықтарын тегін пайдалану. Жеке пікірі мен ұстанымдарын еркін жеткізу. Өзінің адамдық қадір-қасиетін құрметтеу. Өз денсаулығын, ар-намысын, бостандығын қорғау. Оқудағы ғылыми шығармашылық қызметтегі жетістіктері үшін марапат алу. Оқушылардың міндеттері: оқыту бағдарламасына сай білім, ептілік, тәжірибелік дағдыларды меңгеруге. Оқу мекемесінде өткізетін әскери патриоттық және спорттық шараларға белсенді қатысуға. Ішкі тәртіп ережелерін сақтауға. Алғашқы әскери және технологиялық дайындық сабақтарында Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің басқа да әскерлері мен әскери құрылымдары жарғыларында бекітілген талаптарды орындауға, өз денсаулығына қамқор болуға, дене бітімін шыңдауға, өзін-өзі рухани жетілдіруге, оқушылардың өзге оқушыларының ар-намысы мен қадір-қасиетін және оқу мекемесінің дәстүрлерін құрметтеуге, себепсіз сабақ қалдырмауға, оқыту бойынша техникалық құралдар мен мүлікке ұқыпты қарауға, қажет болса оларға қызмет көрсету немесе жөндеу жұмыстарын қатысуға, оқу мекемесінің ішкі тәртібіне енгізілген ережелер мен оның құзыреттілігі негізінде алғашқы әскери және технологиялық дайындық сабағында оқытушысының талаптарын орындауға міндетті. Келесі сіздерге оқушылар көп тілділік тапсырмасы беріледі. Төменде қазақ тіліне көрсетілген заманауи армия, қорғаушы, әскери қуат сөздердің орыс және ағылшын тілінде аудармасын тауып, ұстаздарға жібересіздер. Мысалы, жауапкершілік орыс тілінде ответственность, ағылшынша responsibility. Рефлексия. Сөйлемдерді толықтыру ұсынылады. Үй тапсырмасы. 8-12 беттерде берілген мәліметтерді оқып, сонымен қатар оқушылардың құқықтары мен міндеттерін есте сақтап алыңыздар. Назарларыңызға рахмет, сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.